Астанада алғаш мәрте жас депутаттардың бағыт 2030 халықаралық форумы өтіп жатыр. Шараға Қазақстан, Ресей, Беларусь, Армения, Қырғызстан мен Өзбекстанның жас депутаттары қатысуда. Форумның басты мақсаты түрлі өкілдік және заңнамалық билік органдарындағы жас депутаттарының заң шығару және жобалық қызметтерінің тиімділігін арттыру. Шара барысында Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы интеграциялық процестер өзара іс-қимыл мен ынтымақтастықты арттыру жайлы сөз болды. Сондай-ақ жергілікті өзін-өзі басқару, кәсіпкерлік және әлеуметтік мәдени диалог дамыту мәселелер талқыланды. Форум қорытындысы бойынша резолюция қабылданып, жас депутаттар мен мемлекеттік органдар азаматтық сектор мен бақ арасындағы өзара байланысты жетілдіру бойынша ұсыныстар қаралды. Елбасымыз өзі атап өткенде, қиын дағдарыс кезінде осы бір-бірімізден қоян-қолтық жұмыс жасайтын болсақ, жемісті нәтижелерін көреміз. Экономикалық одақ, яғни ондағы жаңағы кәсіпкерлер арасындағы бір-бірімен сауда-саттық, ондағы салық мәселелері, тарифтары, салық тарифтарын реттелу туралы көптеген ой-пікірлер қозғалды. Тарифтарды бір жүйеге келтіріп, екі елге де тиімді жағдай жасауды ойластырып отырмыз.